Шытырман және тыңшылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмай. Жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Жоғалған күнделіктер. Пәуеске тұңғылаға астында жаншылған сары жапырақтар. Шет аймақтық қала, 40 жас жігіт, небәрі 21 жаста. Қолында Орталық Азиядан маңызды хабар мен 15 келілік алтын құймасы. Осынау шағын қонақ үй оның соңғы тұрағы болатын ойлаған жоқ. Кирилов шегінің ерекше ауырғанын сезіп, арзамаста аялдады. Дәрігерге жұмсады, бірақ 2 күннен кейін асқазандағы қабынудан көз жұмды. Ол күтпеген жайттан қайтыс болады. 2 күн және 1,5 ғасырлық болжам. Алтын құйма да маңызды құжат та жоғалды. Шағын штаттан тыс қонақ үйде не болды? Қастандық, кездейсоқ өлім немесе тыңшылық әрекет пе? Оның көмекшісі Кирилов осы Сарыарқадан аттанғанда жұмбақ жағдайда көз жұмды. Жалпы Аткинсон Қазақстанда не істеді? Бұл адамның кісі өлтіруден тайынбайтынына сенбеймін. Бірінші тарау. Белгісіз жағдайлар. Олар Петерборда танысса керек. Офицер және ғалым Карелин мен студент Кирилов. Григорий Силович 40-та. Иван Петрович 19-да. Бірақ жас алшақтығы олардың достығына, жұмысына кедергі болмады. Өзімен бірге бозбаланы ертіп барам. Оны өз ұлымдай көруді өтінем. Ол жетім, әуесқой ботаник, Санкт-Петербург университетінің студенті. Оны өзімен бірге Сібірге ала кетем. Ол көмекшім әрі білімді досым болады деп үміттенем. Мінезі қыздай, бірақ басы істейді. Карелиндер сол кезде Орынборда тұратын. Ваняны жақсы қабылдады. Әкетай, апатай, қарындастар, бозбала оларға туғандай болып кетті. Мен бұл өмірде білетін студенттердің ішіндегі өте ыждағаттысы және ең парасаттысы. Карелин асыранды баласын осылай бағалады. Сонымен бірге Тарбағатай, Жетісу, Зайсан, Алтынемел, Қарқаралыны зерттеді. Кен орындарын қарады, жануарларды сипаттады, өзендерді сипаттады. Міне, Ашерита кен ошағы. Осындай түтін түстес жасыл зүбір жат. Оның бауырына басқан баласы Иван Кирилов Петерборға зерттеу материалдарымен, кен орындары түскен картамен аттанады. Өзімен бірге алтын емелден табылған алтын құймасын алып шығады. Золотой самородок, лагерный на перевале Алтынемел. Ол Орынбордан жолға шығады. Құжаттарды жеткізу және денсаулық жағдайына байланысты Мәскеуге көшкен өкіл анасы Карелиннің жұбайы Александра Николаевнаға жолығу. Ол сондай асықты, бірақ жете алмады. Сол уақытта семейде жүрген Карелинге Иванның беймезгіл өлімі өте ауыр тиді. Әкем Кириловтың қазасын естігенде қатты қайғырды. Басын қабырғаға соқты. Сырқаттанып, өзде бір өлімнен аман қалды. Көңілі жабырқап, ұзақ уақыт бойы ешқандай іске қолы бармады. Маңызды құжаттардың жоғалуы жығылған үстіне жұдырық болды. Григорий Силович менің хаттарымды жолда ашып қояды деп қорқып, оларды поштамен жіберуге жүрексініп еді. Екінші тарау. Ботаник атын жамылғандар. Мен марқұм Иван Петровичпен жөнелткен қағаздарым мен кейбір заттарым үшін аса алаңдап отырмын. Онымен бірге біздің саяхат баяндалған 7 дәптер болған еді. Мұнан кейін өсімдіктер, оның ішінде Қытайдың Құлжа қаласы маңынан табылған шөптер баяндалады. Бірақ нақты қандай заттар екені жазылмайды. Карелин бір нәрседен қорыққандай бәлкім өзінің туғандарының өмірі үшін қауіптенген шығар. Өзінің сондай таза, ғылыми ізденістерін бір нәрсемен, бүгінгі күннің тілімен айтқанда барлау қызметімен байланыстыруға тырысты. Тағы бір оғаш нәрсе. Кирилов көк сүртікпен табытта майлы бояулармен салынған портрет Карелиндер отбасында сақталған.
Қазір оның қайда екені белгісіз. Сурет салатын, ешкім танымайтын шетелдік азамат оның табытын бейнелеген. Бұл қаладан кеткен соң Кириллов Петерборға алып кеткен материалдар түгелмен және мына құймада іс-түссіз жоғалады. Бұл орталық Азия аймағын зерттеушілер жұмбақ жағдайда көз жұмған бірінші және соңғы қайғылы оқиға емес. Оларда ізім ғайым жоқ болды. Күнделіктері жоғалды. Ендеше оларды жол бойында қонақ үйлерде өлтірген. Демек бұл құпия соғыс. Британия мен Ресейдің құпия соғысы. Осы оқиға дейін 2 жыл бұрын Маңғыстау даласында офицер Эббот, онан кейін тағы бір ағылшын офицері Ричард Шекспир ұсталды. Екеуі де Ресейден қуылғандар. Орталық Азияның жазығында британ тыңшылары немесе тыңшау деген күдік туғызғандар аз болмады. Солардың арасындағы атақтыларының бірі суретші Томас Уильям Аткинсон. Мына бір жайт еріксіз ойға оралады. Уильям Аткинсонның сапары Карелиннің ертедегі батыл саяхаттарымен және оның бауырына басқан баласы Иван Кирилловтың Қазақстанның даласымен қалаларына жасаған сапарымен жиі сәйкес келе берген. Сол жерде сол қонақ үйде Аткинсонда болған. Күнделіктердің жоғалуымен Кирилловтың өлімі Аткинсонның сонда болуымен байланыстырылады. Оның өлтіру мүмкін емес, ол өте жұмсақ адам. Солай болуы мүмкін. Карелиннің саяхатынан Аткинсон хабардар болған, бірақ Кирилловты өлтірмеген. Себебі Иван 1842 жылдың қыркүйегінде көз жұмды. Аткинсон Ресей шекарасын 1846 жылы кесіп өтті. Мұндай жағдайда Карелиннің жол жүру бағыты ағылшын авантюристіне қалай белгілі болды. Кісі өлтірген кім? Бәлкім тапсырыс беруші болған шығар. Үшінші тарау. Құпиялы портрет. Григорий Карелин қаржы министрлігінде айрықша тапсырмалар шенеунігі қызметін атқарған. Осы қызметінде жүріп Батыс Сібір генерал-губернаторы Горчаковқа едәуір кедергі жасады. Бәлкім жөнелтілген құжаттардың арасында Карелиннің ішкі істер министрлігіне генерал-губернаторының қызметі жайлы көрсетілген жағымсыз жазбалар да болған шығар. Аймақтың жағдайы нашар, сауда, өндіріс, басқа да салалар құлдырап барады. Бас жетекшілер тарапынан басқару жағы сын көтермейді. Немқұрайдылық пен әділетсіздік дендеп барады. Генерал-губернатор ертісті бақылауды қойған. Шенеуніктер наразыларды көбінесе өз пайдасына пайдаланып жүр. Баяндама император Николай I-нің наразылығын тудырған көрінеді. Рапортты ұрлау үшін кісі өлтіру сандырақ. Ол бәрбір екінші рет жөнелтілді. Бәлкім онда Карелинде болмаған және тек түпнұсқа күйінде маңызға ие құжаттар болған шығар. Айтпақшы, 1845 жылы Горчаков Карелинді Семейден қуып жіберді. Көп замай өз үйінде шетелдік мейманды қабылдады. Аткинсонды ұқшақ жая қарсы алды. Бәлкім құпия келісімнің болғаны рас шығар. Бірақ әрине Горчаков ағылшынның барлау қызметіне жұмыс істеуі мүмкін деп ойламаймын. Бәлкім князь Горчаков немесе оның қарамағындағылардың бірі Аткинсонды достық ниетпен немесе басқа да себептермен Карелин экспедициясының бағытымен таныстырған шығар. Дегенмен басқа да көзқарас бар. Аткинсон тыңшы болмаған. Аткинсон мұндай миссиядан алшақ жүрді. Ол беймәлім орындарға бару, жаңа аймақтармен танысу идеясымен әуестенген. Сонымен қатар жол жүргенді қызықты оқиғаларды ұнататын еуропалық саяхатшылардың санатына жататын. Немесе бұл тонау мақсатымен жасалған қастандық па? Жазушы Марковтың нұсқасы бойынша студенттің өліміне алып бара жатқан алтыны себеп болуы мүмкін. Карелин 1841 жылы қаржы министріне жазған рапортында Тарбағатай ауданда алтын аралас топырақ бар екен ескерткен. Бірақ кейін Карелин неге екені белгісіз іздеу партиясын ұйымдастыру үшін ешқандай қадам жасамады. Қасында әкімнің болғаны түсініксіз. Өзімен бірге саяхатқа шыққан студент Иван Кириллов болса керек. Ол Марқакөл өзеніне дейін біздің өлкеміздегі Зайсан Тарбағатайға дейін барған.
Кириллов өз бетмен Карелиннің қолында болмаған алтын араласқан топырақты жерлерді. Өзіндік қазына картасын қағазға түсіре алса керек. Бұл да қастандық жасауға себеп болады. Когда Лесли Уквартты 18-20 жылдары бізде, Қазақстанда жұмыс істеуге лицензия алғанда, жалпы алтын кенімен қазбаларын өңдеуге концессия алғанда, мыс кені жайлы қағазға түскен деректер Аткинсон сипаттамаларымен дәл келген. Сондай-ақ Карелиннің экспедициясы Қытай шекарасына таяу маңда болғанда ұмытпау керек. Жазушы Марков осыған байланысты Томас Аткинсонның саяхаты туралы атап өтеді. Ағылшын мейманның құлжаға келіп кеткені жайлы нақты дерек жоқ. Бірақ көп кешікпей Жетісу мен Батыс Сібірдегі орыс билігі Аткинсон ілесуін лайлады деген пайымға келді. Ол манчжур шенеуніктерін орыстарға қарсы шығуға азғырды. Орталық Азияда Британ барлауының тармақталған торабы болған секілді. Оның қызметінің негізі аймақтағы тұрақтылықты бұзуға бағытталған. Мен бұл шетелдік азаматтың жайдан жай келуі деп ойламаймын. Арзамас басшылығына жеткізілген хабарламада Кирилловтың жол бойында нашарлаған айтылған. Бәлкім оның ізіне түскен болар. Сауатсыз тұңғыс қызметшісінен басқа сапарластары туралы айтылмайды. Қонақ үйде басқа кімдердің болғаны белгісіз. Тек құпия суретші ғана Кирилловтың анасына асығып бара жатқанын білген. Сол үшін портрет салған тәрізді. Бәлкім бұл күнделіктер мен құймаға қол жеткізуге жай сылтау болған шығар. Бұл белгісіз суретшіге марқұм Кирилловтың өлі денесі қойылған табытты суреттеуі не үшін керек болды? Білесіз бе? Бұл тапсырыс берушілер немесе басқа да міндет жүктегендер алдында айғақ ретінде қажет болса керек. Тағы бір нұсқа. Жас ғалым тырысқақ ауруынан ажал құшты. Кейбір британ дерек көздерінде осылай жазылған. Мұндай мәлімет қайдан шықты? Материалдар, алтын құймасы, ақшаның бір бөлігінің жоғалуы, бұлар жағымсыз болғанымен үйреншікті жайт. Дегенмен Томас Аткинсонның есімі осы оқиғаға байланысты тарихта қалды. Біз бұл оқиғаның қалай пайда болғанын сұрауымыз керек. Ешкім білмейді. Әрине, осының бәрі бақытсыз түрлі жағдайдың тоғысуынан болуы мүмкін. Мұндай оқиғалар Карелиннің өмірінде көп кездескен. Эпилог. Соңғы соққы. Сол оқиғадан бері 10 жыл өтті. Шағын қаланың шетіне көз ілдірігі, өзгермейтін мүштігі бар орта жастағы адам қоныстепті. Григорий Силыч Гурев қаласының шетіне орналасты. Нақты жері белгісіз. Оның өзі Оралдан алыс емес деп айтады. Қалада небәрі 2 жылын өткермек болған, кейін 20 жылға тұрақтады. Ол Мәскеуден кетіп, уақытының барлығын көптеген саяхат барысында алған мәліметтерін жүйелеуге және оларды өңдеуге арнады. Аттанар алдында бай коллекциясын, соның ішінде Азияның пайдалы қазындыларының үлгілерін ғибадатхананың қоймасында сақтауға қалдырды. Минералогиялық жинақта алтын құймалардың 180 үлгісі енді. Оның ішінде алтын емел құймасы да болуы мүмкін. Карелин башқұрт елі бойынша 2 томдық, Қазақ даласына жасаған сапарын сипаттайтын 3 томдық, Қытайдың батыс шекарасына экспедициясы туралы 3 томдық кітап жазды. Алайда оларды баспадан шығармады. 20 жыл үздіксіз еңбектенді. Ал онан кейін қайғылы жағдай болды. 11 томға жүк болған зерттеулерінің қорытындысын ғылым академиясына ұсыну үшін Петербург аттануға дайындалып жатқанда кенет күтпеген жерден үйде өрт шығып, барлық құжат жоғалады. Барлық құжат жанып кетеді. Бәлкім бұл да қисынсыз жағдай шығар. Алайда көптеген зерттеуші бұған сенбейді. Бұл өрт ойда жоқта шықты ма? Британияның біздің жерлерге қызығушылығын ескерсек, мұның кездейсоқ екеніне илану қиын. Меніңше, артық куәгерлерден, көп білетін артық адамдардан құтылу керек болған секілді. Григорий Силыч қатты күйзелісті көтер алмады, көп ұзамай қайтыс болды. Айтпақшы, Карелин сақтауға берген жинақта ізім ғайым жоқ болды.